2016 жылдан бастап Қазақстанда 1-ші наурыз алғыс айту күні болып саналады. Көктемнің алғашқы күні қазақстандықтар бір-бірін құттықтап рахмет айтады. Мереке қарсаңында достық үйінде салтанатты концерт өтті. Қазақстан бүгінде достық пен келісімде тұратын көптеген халықтарды біріктірді. Алғыс күні республикамызда тұратын барлық азаматтардың бірлігін білдіреді. Аталмыш мерекенің өз тарихы бар. Бір кездері халықтардың елге қоныс аудару кезінде тұтас этностар жіберілген. Қазақ отбасы пана іздегендердің барлығын құшақ жая қабылдады. Міне, біздің елде шамамен 130-дан астам этнос өкілдері татып тәтті өмір сүруде. Осы 130 ұлттың наным сенімі, діни бағыттары да әртүрлі. Олардың барлығына да бірдей қолайлы жағдай жасалған. Әркімге өзінің тілін, ділін, дінін дамытуға мүмкіндік беріліп отыр. Көктемнің алғашқы күнімен тұспа-тұс келген жарқын мерекеде адамдар бір-біріне алғыстарын білдіріп, өкпе реніш кешіріледі. Бұл мерекені ай мен күннің теңелетін ұлыс күніне дайындық десек те болады. Негізгі мақсаты кез келген ұлт өкілдерін татулыққа, бейбітшілікке шақыру. Достық үйінде өткен шараға аймақ басшысы Әбілқайыр Сқақовта қатысып, тілегін білдірді. Бүгін елімізде тұрып жатқан барлық этностардың бір-біріне ризашылығын білдіретін ерекше күн. Осы жарқын мереке баршымызға құтты болсын. Салтанатты шара барысында көпшілік назарына концерттік бағдарламалар ұсынылды. Қазіргі уақытта өткенге қарап, болашаққа бой түзейтініміз белгілі. Сондықтан адам өмірін жеңілдететін түрлі технологиялар дамып тұрған заманда достық деген киелі ұғым тасада қалып қоймауы керек. Аслан Ертісбаев, Валерий Степчук, Досымбек Тоқай, Ертіс Ақпарат.